Бүгін Аманат партиясының төрағасы Ерлан Қошанов Атырау облысының тұрғындарымен кездесті. Өңірлік филиал жандағы кеңес беру орталығының қызметімен танысты. Құқықтық көмек партиясының жобалық іске қосылған жеткізді. Құқық қорғаушы Абзал Құспанмен бірге жергілікті тұрғындармен жүздесіп, шағымдарын тыңдады. Партия төрағасы Ерлан Қошанов мемлекет басшысы әділетті Қазақстанды құру жолында адам құқықтары мәселесіне баса мән беріп отырғанын атап өтті. Халық арасында құқықтық мәселелер өте өзекті екенін айтты. Жасыратын жоқ, бізде қоғамда азаматтардың біріншіден құқықтық және қаржылық сауаттылығы көп жерлерде әлі де төмен. Сондықтан біз Аманат партиясы құқықтық көмек жобасын бүгінде қолға алдық. Бірақ Шалғайдағы ауыл тұрғындарының бәрі бірдей кәсіби көмекке қолын жеткізе алмайтыны да шындық. Сондықтан осы жоба аясында партиямыздың заңгерлері ауыл-ауылды аралап халыққа арнайы құқықтық көмек көрсететін болады. Әділдік пен заңның үстемдік құру осындай нақты істерден басталу керек. Сондай-ақ Ерлан Қошанов партия активімен кездесіп, партиялық жобалардың іске асырылу барысын және алдағы мәжіліс пен мәслихаттар депутаттарының сайлауына дайындық мәселесін талқылады. Облыста 106 бастауыш партия ұйымын біріктіріп отырған 23 мыңнан астам аманаттық бар.